Құранда Бақара сүресінде Бисмиллахир-рахманир-рахим وَمِنْ خَافَ مِنْ مُوصٍ أَوْ جَنَفًا إِثْمَ عَلَيْهِ. Егер қайтыс болатын адам өсиет етсе, оның өсиеті орындалуы міндетті болады. Тек қана бір шартпенен өсиеті шариғатқа қарсы келмесе. Мысалы, мен өлгеннен кейін арақ ішіңдер, мен өлгеннен кейін наркотик шегіңдер, мен өлгеннен кейін қатыныңмен ажырасып кет, байыңнан ажырасып кет деген сияқты сөздер айтылса, ол орындалмайды. Егер шариғаттың шеңберінде нәрсе өсиет еткен болса, онда сол өсиетке мойынсұнылады. Қараңыздар, бұл былай есептеп айтып берейін сіздер. Адамның өсиеті қай уақытта орындалады? Біріншісі, бірден орындалмайды. Адамның ең бірінші бір адам қайтыс болды ма, оның дүниесі, жиған тергені шариғаттың есебінде бірінші адамның жерлеуіне жұмсалады. Яғни бірінші условия, бірінші шарт, бірінші талап өлген адам жерлену керек. Бірінші сол тұрады. Екіншісі, оның қарыздары тұрады. Үшіншісі, қарыздары кімге қарыз еді? Солар беріледі. Үшінші орында оның өсиеттері. Яғни сіз айтқан мәселе осы жерге келеді. Кімге не еді? Содан кейін барып төртінші орында, осының бәрі жабылғаннан кейін төртінші орында дүние артында қалған балалардың ортасында бөлімге таласқа түседі. Бізде сразу өле салды болды, анау менікі деп қырылысып жатамыз ғой. Бұл сабақ. Дүние бәрі біреудікі деген сөз да, бірақ сұрағын сіз бересіз деген. Сондықтан ереже солай. Ал ол орындалмаса қандай жаза күтеді? Алланың аманаты орындалмағаны, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы аяттың жалғасында Аллах тағала айтады, егер өсиетті орындамаса, артындағы балалар жауапты болады дейді.